ал елордада бүгіннен бастап 90-ға дейін жұмыс істейтін жастарға арналған сатып алу құқығынсыз қу жалға берілетін тұрғын үй бағдарламасына құжат қабылданады осылайша жыл соңына дейін 350 жүз елу елордалық жасқа пәтер берілмек Бел өтінімді астана гоv kz сайты арқылы жасы 29 ға дейін азаматтар тапсыра алады бірақ тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде есеп шоты немесе тұрғын үй депозит шоты болуы өте маңызды өтінім иелеріне ауданы 31-ден 47 жеті шаршы метрге дейінгі бір бөлмелі пәтерлер үлестірілмек өткен жылы нұрсұлтан қала сында жастарға 2050 мың баспана тапсырылған болатын